Ағымдағы жылдың 4 ай ішінде Екібастұз өңірінде 40 жол көлік оқиғасы орын алған. Соның салдарынан 5 адам көз жұмып, 85 адам түрлі дене жарақаттарын алды. Бұны мәлімдеген жергілікті полиция қызметі басшысының орынбасары Төлеген Құдайбергенов жиналғандарды сондай-ақ аталмыш қызметтің міндеттерімен таныстырып өтті. Оқушылардың жазғы демалыстар жақындап қалғандықтан акцияны ұйымдастырушылар алдымен жасөспірімдерін көшедегі жүріс-тұрысын жан-жақты талқылады. 16 жасар оқушы кәмелетке толмағандарға түнде неге далаға шығуға болмайды деп сұрақ қойды. Ювеналды полиция тобының аға инспекторы Фатима Ахмечанова қылмыстың басым бөлігі дәл түнгі уақытта жасалатынын түсіндірді. Кәмелеттік жасқа толмаған баласының сағат 23:00-ге дейін далада жүруіне жол берген ата-аналар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Алғашқыда ескерту ғана жасалса, екінші рет 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұл 45 000 теңге шамамен. Егер де бірнеше рет қайталана беретін болса, онда іс әкімшілік сотқа тапсырылады. Ал жасөспірім болса, жабық түрде жұмыс жасайтын интернатқа орналастырылады. Шараға жиналған ересек адамдар қала көшелерінде бейне бақылау жұмысын жасаса екен деп қалады. Төлеген Құдайбергеновтың айтуынша, бұл іс жоспарда бар. Алайда ол үшін алдымен шұғыл басқарма орталығын құру керек. Барлығы қыруар қаржыны талап етеді. Тұрғындарды тағы бір толғандыратын мәселе ол автокөлік жолдардың нашарлығы. Бұған да әрине қаражат керек деп түсіндірді тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің өкілі. Биылғы жылы маслихаттың алдын ала шешімімен Қаржы Әуезов көшесінің жолын орташа жөндеу жұмыстарына бөлінді. Бұл Абай көшесінен басталған Мәшкір Жүсіп көшесіне дейінгі жол бөлігі. Және қазіргі таңда қала мен саяжай бағытындағы жол жөнделіп жатыр. Людмила Трофимовнан пайымдауынша бюджет қаржысы алдымен мұғалім мен мемлекеттік қызметкерлердің жалақысына жұмсалады. Оның қалғаны ғана түрлі жөндеу салаларға бағытталады. Сондықтан қаламыздың жолдарын жөндеуге толығымен қаражат әзірше болмай жатыр деп түсіндірді.